Бүгін Атырау облысында жалпы құны 3,10 миллиард ақш доллары болатын фармацевтикалық зауыттың іргетасы қаланды. Жаңа кәсіпорынның 30%-ын Атырау әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы қаржыландырған. Қалған бөлігі инвесторлардың еншісінде. Батыс аймақтардағы ірі медициналық препараттар шығаратын зауытқа үндістандық компаниялар қаржы салған. Себебі бүгінде үндістандық дәрі-дәрмек өндіруші кәсіпорындар бүкіл әлемдік нарықтан өз орнын тапқан. Зауыт бастапқы кезеңде жылына 800 миллион таблетка, 300 миллион капсула, 78 миллион ампула және 3 миллион май мен 12 миллион дана қан тамырларға қойылатын дәрі ерітінділерін өндіретін болады. Өңірдегі дәрі-дәрмек зауыты алғашқы өнімін 2015 жылдың ортасына таяу шығаруды жоспарлап отыр.